Жамбыл облысындағы Аса ауылының тұрғындары арасындағы төбелестің ақыры атысқа ұласты. Қарулы қақтығыстан 7 адам жапа шегіп, 1 адам жан тапсырды. Оқ атқан күдікті іздестіріліп жатыр, ал жарақат алған 7 адам аудандық ауруханаға жеткізілді. Бұл туралы Жамбыл облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Кеше қасқарая басталған екеуара ерегіс түнгі 2-лерде атыспен аяқталған. Қақтығыста қолданылған қарудың 12-ші калибрлі мылтығы екені анықталды. Жәбірленушілердің барлығы 22-42 жас аралығындағы ер адамдар. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-ші бабы 2-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Аталмыш бапқа сәйкес 15-тен 20 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру жазасы көзделеді.